Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Мамин Атырау облысына жұмыс сапары аясында мұнай-газ химиясын және мұнай-газ машинасын жасау салаларындағы ірі инвестициялық жобалардың іске асырылу барысын тексерді. Үкімет басшысы Қашаған кен орнында газды кешенді дайынды қондырғысы газ өңдеу зауытының құрылысын бастап берді. Премьер-министрдің Атыраудағы іс-сапары жөнінде тілшіміз тарқатсын. Премьер-министрдің Атыраудағы іссапарының басты себебі Қашаған кен орнында салынатын газ өңдеу зауытының құрылысын бастап беру болатын. Кәсіпорын жылына 1 миллиард метр кубқа дейін шикі күкіртті газды өңдеуге қауқарлы. Бұл болашақта біраз жергілікті тұрғындар жұмыспен қамтылады деген сөз. Алайда таяқтың екі ұшы бар демекші, онсыз да экологиялық ахуалы оңалмай тұрған мұнайлы өлкенің болашағына балта шабыла ма деген қорқыныш та бар. Бірақ арнайы технологиялық құрылғыларды пайдалана отырып, бұл мәселе де шешілетінін жеткізді. При этом увеличивается сырьевая база. Кәсіпорынның өңдеу қуаты жылына 1 миллиард метр кубке дейін шикі күкіртті газды құрайды. Одан 815 миллион метр куб тауарлық газ және 119 мың тонна сұйытылған газ, 212 мың тонна күкірт және 35 мың тонна газ конденсаты өндірілетін болады. Оны 2023 жылдың 4-90-ында пайдалануға беру көзделген. Жоба еліміздің газ өңдеу саласын дамытуға серпін береді. Сонымен қатар облыста орналасқан Қазақстандағы алғашқы интеграцияланған газ химия кешенінің құрылысы да бақылаудан өткізілді. Үкімет басшысы құрылысы аяқталған газ химия кешенінің жұмысын қамтамасыз ету үшін азот және сығылған құрғақ ауа шығаратын Қазақстан-Француз бірлескен кәсіпорнымен де танысты. Сондай-ақ премьер-министрге Атырау облысының Жолай ауданындағы Айранкөл кен орнының 2019-2021 жылдары жүргізілген цифрландырудың нәтижелері таныстырылды. Бүгін таңда ол проект енгізілді, жасап тұр. Енгізгеннен кейін біздер 10%-ке мұнай көлемін, өндіріт көлемін көтердік 10%-ке. Және манағы мұнай өндіруге шығындарды жұмсайтын азайтылды 30%-ке. Және де жаңа әдісті технологиялар нетілгесін бүкіл осы жүргізетін жұмыстардың, адамдардың операционный деятельности сол 80%-ке де жақсартылды. Сапар барысында үкімет басшысы бекіре балығын өсіретін шаруашылық қызметімен танысты. Қысқа мерзімді кезеңде кәсіпорын өндіріс көлемін жылына 30 тонна балық еті мен 3 тонна уылдырық өндіруге дейін жоспарланғандығын жеткізді. Осылайша еліміздегі мұнай-газ өндіру зауыттарының тыныс-тіршілігімен танысқан премьер-министр мұнайлы өлкедегі инфрақұрылымның дамуына жан-жақты талдау жүргізді. Райымбек Әділгерейұлы, Айбек Байзақов, ТДК 42, Атырау.